Армысыз көрермен, эфирде 24 кезе тарнасының жаңалықтары, студияда мен Алия Шермағанбет. Мемлекет башысы Asia Infrastructure Solutions Сингапур компаниясының төрағасы Вон Хэн Файнды қабылдады. Кездесуде Алатау Сити жобасын жүзеге асыру перспективасы талқыланды. Атап айтқанда Қасым Жомарт Тоқаев пен Вон Хэн Файн шетелдің инвестициясын, технологиясын және білім әлеуетін тарта отырып Алатау қаласын тиімді дамыту жөнінде егжей-тегжейлі пікір алмасты. Президент осы тектес жобаларды жүзеге асыруда Вон Хэн Файнның мол тәжірибесі бар екенін атап өтті. Сондықтан оның бас консультант ретінде берген ұсынымдары халықаралы бизнес хабқа айналуды көздейтін. Жаңа қаланы жобалау және салу ісінде нақты нәтиже берерне сенім білдірді. Түркі мемлекеттер ұйымына мүше елдердің үкіметтері арасында оңайлатылған кеден дәлізі құрылады. Бұл тасымалданатын тауарлар туралы алдын ала ақпарат алмасуға арналған электрондық жүйе болмақ. Сенаторлар палата отырысында тиісті заңды мақұлдады. Енді оны президенттің қарауына жібереді. Заң кедендік операциялар процесін жеделдетуге арналған. Сондай-ақ ол кедендік рәсімдерде құжаттардың санын қысқартуға және тексерістерді азайтуға бағытталады. Бүгін Елорда төрінде өтіп жатқан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының соңғы күні. Бір аптаға созылған жаһандық жарыс аяқталуға шақ қалды. Бәсекені тамашалауға Астанаға шет мемлекеттерден 100 мыңнан астам турист келген. Олар сайыстарды көріп қана қоймай, көшпенділердің мәдениетімен де танысты. Ал осы меймандардың қауіпсіздігі қалай қамтамасыз етіліп жатыр, ол жайында келесі бейнесюжетте. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының тартысты бәсекелері осы этноауыл маңында қызды. Жамбату, теңгелу, аударыспақ, көкпар сынды делебені қоздыратын сайыстарды тамашалауға халық көптеп келді. Сондықтан да бұл жерде қала қонақтары мен шетелдік туристердің қауіпсіздік мәселесіне баса мән берілген. Келіп кетушілерді тексеру үшін этноауылды жағалай тиісті бекеттер қойылған. Арнайы мынандай сканерден өтеді, оның ішіндегі жаңағы монитордан көрініп тұрады, ішінде қандай заттар бар екендігі. Егер жаңағы күмән туғызған заттар болатын болса, онда сол сөмкенің иесіне әдепті түрде ашып көрсетуін сұраймыз. Біздің поста кеше бір тыйым салынған не болды, зат болды, кастет деді ғой, сондай тәркіледік. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарына Елорда төріне 90-ға жоқ елдің мықты деген спортшылар жиналған. Дүбірлі доданы тамашалауға да Қазақстанға 100 мыңнан астам шетелдік турист арнайы ат терлетіп келді. Тәртіп сақшылары бұл меймандармен де емін-еркін тілдесіп, көмек қажет болса, қол ұшын созып жүр. Жеке өзіңіз неше тіл білесіз? Дәл өз басым ағылшын, қытай, ұйғыр, орыс, өз ана тілім қазақ тілін білемін. Нихао. Нихао. Хуайнинли Қазақстан. Оша, Өнербек, Оша Қазақстанда джинша. I'm from England. Мен Англиядан Астанаға көшпенділер ойындарын тамашалау үшін арнайы келдім. Мұнда тек жарыстарды ғана көріп қоймай, көшпенділердің мәдениетімен де жақын таныстым. Барлығы тамаша өтіп жатыр. Қауіпсіздік шараларына да баса мән берілген. Міне, туристік полицияда әрдайым көмектесіп жүреді. Шет тілдерді де жақсы меңгерген. Туристік полиция қызметкер болғаннан кейін біз әртүрлі қызметтер көрсетеміз. Соның ішінде ол кісілер енді шетелден келгеннен кейін қазір адасып кетеді, балаларын жоғалтып алады соның ішінде. Кешеден бері біз екі шетел азаматы Англия елінің баласын тауып бердік. Өте риза, Англияда отырып ата-анасы бізге сәлем жолдап жатыр. Жалпы айта кету керек, бір аптаға жалғасқан дүниежүзілік көшпенділер ойындарында қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін Астанаға 11 облыстан тәртіп сақшылары шақыртылған екен. Олар таңғы 6-дан бастап халық тарағанға дейін жарыстар өтетін нысандарда өздерінің кезекшіліктерін атқарады. Риат Шони, 24 кезет. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының жабылу салтанаты көрерменсіз өтеді. Ұйымдастырушылар мұны көктемгі тасқынға байланысты бюджеттің қысқартылуымен байланыстырып отыр. Іс-шара хаттамалық форматта, яғни спортшылардың қатысуымен өтеді. Сондықтан билеттердің алдын ала сатылмайтынын, егер сатылған жағдайда алаяқтық екенін ескертеді. Жабылу рәсімі бүгін сағат 16:00-де басталады. Оны отандық телеарналар тікелей эфирде көрсетеді.
Бүгін көшпенділер ойындарында айтулы аламан бәйге басталды. Алдымен жарыс жолына қысқа қашықтыққа құстай ұшатын тұлпарлар шықты. 1600 метрлік ұшқыр бәйгеде жүлденің бәрін қазақстандық бапкерлердің жүйріктері иеленді. Шағалатты тұлпар топ жарды, күміс медаль арланға бұйырды. Үздік үштікті струнатты тұлпар түйіндеді. Жалпы көшпенділер ойындарындағы ат жарысына Қырғызстан елінен де бірнеше жүйрік қосылды. Алатаудың арғы бетінен келген жұрт бұл сайысқа 18 ата келген. Оның ішінде ұшқыр бәйге 5 ат, аламан, жорға және топ бәйгеге 4 ат, құнан бәйгеге 1 ат шабатты. Қазақ атбегілерімен барымен жақшымын. Көрген жерден сыйлашып жүреміз. Бары жақсы көрген жерден отырып, чай ішіп тұрушамыз. Алар маға келеді. Мен бір Алматыға келем. Чоғы барыз. Ешқандай емес жоқ. Бар дружныйбыз да. Жақшыбыз, қарым-қатынасымыз. Емі аламанды қазақ қырғыздан басқа кім шабады? Бәйгеден Қазақстан қоржынына тағы 2 алтын түсті. 11 шақырымдық құнан бәйгеде Біржан Шаймерденовтың қамыс құлағатты жүйрігі алдына қара салмады. Ал топ бәйгенің жеңісі Сержан Бақтыбай тақымдаған Холи бойға берді. Қазір бәйге өтіп жатқан алаңнан әріптесім Әлішер Әли тікелей байланысқа қосылды. Әлішер, қайырлы күн, өзіңізді екінші рет көріп тұрмын, бүгіндікке қуаныштымын. Ал енді айтулы аламан бәйге басталады дедік, оған қанша ат шабады? Қайырлы күн, Әлия, біз ат шабар алаңынан тікелей байланысқа шығып тұрмыз. Жалпы осыған дейін ұшқыр бәйгеден Қазақстан құрамасы 3 алтын алды деген болатынбыз. Ұшқыр бәйгеден кейін бізде құнан, жорға топ бәйгелер өтті. Құнан мен топ бәйгеден қазақ атбегілері олжалы болды. Ал жорғаны қырғызстандық спортшыларға бұйырды. Енді міне 25 шақырымдық аламан бәйге басталды. Аламан бәйгеге 27 ат қатысуда. Оның ішінде ел аузында жүрген қырғыздың қара қызы, қазақтың жұмыр тұяғы, тағы басқа іріктеуден іркілмей өткен жүйрік тұлпарлар бар. Енді осыған дейін жүлде алған атбегілерді әңгімеге тартып көрмедік. Ол кісілер қазір аламанға ат қосып жатқаннан кейін сұхбаттасу бұйырмады. Біздің қасымызда жарыстың жалпы төрешісі тұр. Нұрал аға, ассаламу алейкум. Енді мына жарыс қалай өтіп жатыр, осыны айтып берсеңіз. Жарыс өте тәртіпті, өте адал өтіп, жақсы өтіп жатыр. Жарыс жолында небір дүлділдер жүр ғой, жүйріктер. Атап өтсек, өзіміздің жұмыр тұяғы жүр, Қырғызстаннан келген қара қыз жүр. Енді үлкен бәйгі ғой бұл, өте үлкен ауқымды бәйгі. Жақсы өтіп жатыр, өте жақсы. Жалпы төрешілік құрамды айта кетсеңіз, алаңда неше төреші болады, алаңның сыртында неше төреші болады, қандай жағдайда спортшыларға ескерту беріледі, спортшылар қандай жағдайда көп ережені бұзып жатады? Алаңның ішінде 10 атпен тұр төрешілер. Сырт қалаңда бәр жерде төрешілер жүр, бас аяғы 25 төреші. Әр жақта да крукта, таблицаның көтеріп тұратын төрешілер. Ескертулер, шабандоз бір-бірін боқтамау керек. Сосын алдың атын бір-бірін кеспеу керек. Ескертулер бәрі бар, сон бәрін қадағалап, камерадан қарап отыр. Бәрі ойдағыдай. Жалпы енді қазақ пен қырғыз атбегілері бұрыннан аламанға ат қосып ат шауып жатыр. Өзбекстанда тұңғыш рет аламанға ат қосты деп жатырмыз. Жалпы енді бірінші рет бәйгеге түсіп тұрған жүйріктер, шабандоздар ережеге бағынып жатыр ма? Бұл ережеге бағынып жатыр. Енді былай айтқанда бәрін сауын айтқанбыз, ереженің бәріне таратқанбыз. Қай мемлекет келе жатыр, соған 1,5 ай бұрын беріліп қойған ережелер. Сосын кешеде тағы да, алды күні де тағы да өткен күн таныстырып, бәрін ережемен бәрі танысты. Бәрін ескерту айттық. Өздері шабандоздарға шейін бәріне ескерту жасалды. Ережемен танысты. Біз енді аға жаңа топ бәйгені көрдік қой. Топ бәйгенің мәресінен 2 ат қана таласып өтті, 3-ші атты өтті ме өтпеді ме білмейміз, ортасында қалып қойған болатын. Жалпы қалған аттарымыз енді бәйгенің тілімен айтқанда шашылып қалды. Сонда бұл дорожка ауыр ма, бұл неден болып жатыр? Енді дорожка
жақсы, өте керемет, жеп жеңіл. Бұл скорс қатты болып кетті. Скорс қатты болып кетті. Үшінші ат келді, кемеңгер деген ат, үшінші жүлдеге ілінді. Үшінші келді. Енді қазір мені жаңа алғашқы екі круг қоймын. Қарқындар басылды, кішкене мына аламаннан. А топ бәйге де өте қатты болды скорс. Сондықтан жарыс жолынан шығып қалды бүкіл ат, біраз ат. Үш атты жүлдегерлікті. Үш ат өтті өзі. Мен аға осыған дейін ат белгілерімен сұхбаттасқанда олар 7 алтынның 6-ауын біз аламыз деп анық айтқан болатын. Ал бір алтынды алмайтын себебіміз Қырғызстанның жорғалары мықты дейді. Сонда бізде Шығыс Қазақстанда бар жорғамен айналысатын көптеген шаруа қожалықтар бар ғой. Сонда біздің жорғаларымыз неліктен әлсіз болып тұр Қырғыздың жорғасынан? Енді жорға жағын айтатын болсақ, жаңағы бірінші келген Чиксон деген жорға өте атақты жорға дейді. Енді мен өзім көрген жоқпын, бірақ бірінші рет көруім жаңа таза жорғалап өтті. Екінші жаңағы мен Қатонқарағайдың жорғасы келді Қазақстанның. Енді жорға жағын берсе де қалған бәйгелер біздікі өзіміздікі болып тұр ғой енді. Енді аламанда көреміз қазір енді. Аламанда. Енді көліксіз көшіп керек жоқ оны болжап. Енді аға, аламанда көреміз деп жатсыз. Біз енді қазақ сыншы халықпыз, тұлпарды тұяғынан таныған Күрембайдың адамның пошымына қарап кім екенін айтқан Толыбайдың ұрпағымыз ғой. Жалпы енді осы аламанға өзіңіздің кім келеді деп отырсыз? Мен енді өз ойым Алла жазса жұмыртияққа ниет тұрмын, сезіп тұрмын. Бірақ енді жұмыртияқ 25 шақырым аз болып қалмай ма деп тұрмын да сол. Кішкене жоғарырақ болғанда ондағы айт тіпті жақсы болар еді. Жалпы енді аға, Қырғызстан 18 жүйрік қосады деп қалдық. Осы аламан бәйгеге 4 жүйрігі қосылады. Оның ішінде қарағыз бар. Сіз ол тұлпарларды көрдіңіз бе? Бабы қалай екен? Қарағызды көрдім мен. Жақсы, бәрі атында бабы жақсы. Осы жерде тұрып түсіп жатқандардың бәрі аттарын нағыз. Бұл іріктеуден өтіп келген аттар ғой міне. Белла мені бастап бара жатыр жолдың. Бәрі жақсы, аттардың бәрі жақсы. Жақсы, Нұралаға бізге уақыт беріп сұхбат бергеніңізге рахмет. Енді істеріңізге сәттілік тілейміз. Әлия, жалпы енді бізде бәйгенің 7 түрі деп жатырмыз. Соның 6-ауы өтіп қойды. Ел қоржынында 5 алтын бар. Қырғызстанда 1 алтын Қырғызстанда. Енді шешуші кезең ең қызықты бәйгенің дәмдісі аламан бәйге басталды. Аламан бәйгеде айтулы тұлпарлар бақ сынауда дедік. Біз де сіздермен бірге осы қазақ елінің ат белгілеріне, қазақ елінің тұлпарларына жанкүйер боламыз. Менде бар ақпараттар легі осы, сөз сөйлеген өздеріңізде. Иә, Әлішер, ат белгілеріміз секілді. Арғымақ аттыларымызға да атшабар алаңында аламан бәйгесінен алтын алу бұйырсын дейміз. Рахмет ақпаратыңызға. Алау мұз айдыны кешенде өткен орда ойынынан ақтық сын мәресіне жетті. Қазақстан құрамасы қырғыздарға жол беріп, күміс жүлде еншіледі. Осылайша алтын қырғызстандық құраманың қоржынына түсті. Ал қола жүлде Тәжікстан елінен келген спортшыларға бұйырды. Осымен екі күнге ұласқан асық ату сайысына барлығы 7 команда қатысты. Еске сала кетейік, қазақстандық ерлер командасы бұған дейін асық атудан қырғыз спортшыларымен ақтық сында кездескен еді. Біздің құрама сол кезде топ жарып алтынға ие болған. 5 асық атудан да қыздар командасы Ресейдің Саха құрамасын жеңіп, жеңімпаз атанған болатын. Елімізде электр энергиясы тапшылығы салдарынан бірқатар инвестициялық жоба тоқтап тұр. АЭС салуды қолдау жөніндегі штаб мүшелері Қарағанды облысының тұрғындарымен кездесуде жобаның мән маңызын түсіндірді. Мәжіліс депутаттары Азат Перуашев, Таңсәуле Серікова және Бауыржан Смағұлов Теміртау қаласы мен Бұқар жырау ауданына барды. Олар жұртшылыққа президент жолдауының негізгі бағыттары мен алдағы референдум жайлы түсіндірді. Еліміз электр қуаты тапшылығын сезініп, оны көрші елдерден импорттауға мәжбүр болып отыр. Инвестициялық жобалар тоқтап тұр. Бұл мәселе ертерек шешілуі керек еді. Дамыған елдер бұл тұста АЭС жобасына басымдық берген.
У меня осы тақырыпты, яғни атом электростанциясын салу жобасына байланысты осы мәселеге қатысты сұрақтарымызға жауап алу үшін біз дәл қазір тікелей қосылымға Еуразия ұлттық университеті ядролық физика жаңа материалда және технологиялық халықаралық кафедрасының аға оқытушысы Айсыл Серікболқызын шақырып отырмыз. Айсыл Серікболқызы, қайырлы күн. Менің даусымды естіп тұрсыз ба? Я естіледі. Егер естіп тұрсаңыз, өзіңізге сұрақтар енді. Мәселе белгілі, атом электростанциясы жобасының осы мәселе қозғалғалы бері біраз сұхбат, талқылаулар жүргізіп жатырмыз. Жалпы енді бүгінгі күннің басты мәселесінің бірі деп айтсақ та болады. Осы Қазақстанда атом электростанциясын салу бойынша университет қабырғасында кадр даярлау мәселесі қазіргі таңда қалай жүзеге асырылуда? Оның негізгі бағыттарына да тоқтала кетсеңіз. Евразия, Лев Николаевич Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде ядролық физика мамандығы соңғы 15 жыл уақыт ішінде дайындалып келе жатыр. Кафедра болып жеке біз құрылғанымызға жаңағы 15 жыл уақыт болды. Осы уақыт аралығында көптеген мамандар еліміздің жан-жағында түкпір-түкпіріне барып өз қызметін жасап жатыр. Әрине, ядролық физика мамандығынан жаңағы жұмыс табу соңғы уақыттар кейінгі кезде әсіресе жаңағы ауыл елді мекендерге барып жатқан жастарға әрине бұл мамандық бойынша жұмыс табу оңай емес. Тек қана біздің мамандықта оқыған студенттеріміз ғылыми орталықтарда, ғылыми зерттеу институттарында жұмыс жасауға барады. Көбінесе содан кейін соңғы уақыттары бізде жаңағы ядролық медицина бағыты, медициналық физика бағыты дамып келе жатыр. Көп жаңағы біздің білім алған түлектеріміз сол жаңағы медицина саласында да. Соның ішінде жаңағы онко ауруларды ерте стадиясында анықтау, терапия жасау, сол радиофарм препараттарды жасау орындарында қызмет етіп жатыр. Бізде бүгінгі таңда осы Евразия ұлттық университетінде осы ядролық физика мамандығы бойынша 300-ге тарта студенттер білім алып жатыр. Ол бакалавр, магистратура, докторантура бағыттары бойынша дайындалып жатыр. Енді осы салаға қажетті мамандарды даярлау бағдарламалары халықаралық талаптарға қаншалықты сәйкес келеді? Білім беру бағдарламалары әрине халықаралық стандарттарға сай. Және біздің осы мамандықтың бір ерекшелігі басқа мамандықтарға қарағанда 5 жыл оқытылады. Оқу барысында студенттеріміз жаңағы өндіріске іс тәжірибе алуға барады. Және ең жақсы оқитын студенттеріміздің іріктеліп жаңағы Дубна қаласындағы ядролық зерттеулердің біріккен институтында соңғы 5-ші курсты сол жақта барып жаңағы оқып тікелей жаңағы лабораториялық жұмыстарға қатысып, ол жақтан бір диплом, біздің елімізден осы Евразия ұлттық университетінен бір диплом алуға сондай мүмкіндігі бар. Қос дипломды білім беру жүйесі қалыптасқан. Білім бізде қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде үш тілде оқытылады. Яғни барлық халықаралық стандарттарға сәйкес келеді, талаптарына сай дейсіз ғой. Енді онымен бірге екі жақта жалпы шет мемлекеттерімен ортақ ынтымақтастық бар дегіңіз келеді ғой. Байланысты жұмыс атқарасыздар. Жаңағы шетел ғалымдары тартылған, Жапония мемлекетінде, Жапонияның тәжірибені, яғни Қазақстанда елімізде қолданасыздар оқу жоғары оқу қабырғасында, иә? Әрине, Түркия мемлекетінен бізге дәріс беріп жүрген ғалымдар бар. Біздің жаңағы магистранттарымыз, докторанттарымыз шетелге барып, сол тағылымдамадан, тәжірибеден өтіп келеді.
білімдерін сол жақта жетілдіріп келеді ғой. Жақсы. Енді осы оқу процесінде қандай практикалық дағдыларға ерекше көңіл бөлінеді оқыту барысында? Практикалық дағдылар әрине бізде енді сол ядролық реакторлардағы қолданылатын негізгі осы ядролық отын ол жаңа ядролық реакциямен жүзеге асырылады. Сол осы ядролық реакцияның модельдеу тәжірибелерімен айналысады. Жалпы осы ядролық физиканың жаңағы қолданбалы негіздері, жаңағы ядролық реакция теориясы бағыты бойынша жаңағы жалпы осы эксперименттік әдістер барлығы жаңағы осы біздің мамандығымызға қатысты салада жаңағы дағдыларын алып жаңағы шетелден тәжірибе жинақтап келе алады. Сондай мүмкіндік бар. Енді осы жерде айта өтіңізші, мысалы осы жоба қолданысқа енді делік, атом электр станциясы салынған жағдайда да енді кадр тапшылығы мәселесі орын алуы әбден мүмкін. Енді сіздің ойыңызша елімізде атом энергетика саласына жастарды тарту үшін осы кадр тапшылығын жою үшін қандай шаралар қолдану керек, және жастарды тарту үшін қандай қадамдар жасалу керек? Әрине, біз енді физик, ядерщиктер болғандықтан біздің көзқарасымыз оптимистік көзқарас. Осы атом электр станциясының салынуына жобаға біз жаңағы қалай жаңағы қолдауға ниеттіміз. Білім алып жүрген студенттеріміздің де осы атом электр станциясында жұмысқа жұмыс жасауларына үлкен мол мүмкіндік беріліп тұр. Ол студент жастардың болашақ жаңағы осы өздерінің саласы бойынша жұмыс істей алуына берілген үлкен мол мүмкіндік. Жалпы кадр тапшылығы болмайды деп есептейміз. Әрине, бүгін ғана қолына диплом алған жас кадр ертең барып сол электр станциясында жұмыс істеп кете алады деп айта алмаймыз, бірақ оларға үлкен көп дайындық керек. Жаңағы 5 жылдық бакалавр білімін алған студент әрі қарай 2 жыл магистратура, 3 жыл докторантурада оқиды. Осы уақыт аралығында ол өзінің білімін жетілдіріп, жаңағы шетелден әсіресе Европа дамыған елдерден барып өзінің тәжірибелерін шыңдауға зор мүмкіндік бар. Яғни осы өзіңіз айтпақшы, жаңа сөзіңізде шет мемлекеттерден шақырамыз деп отырсыз мамандарды, және ол жаққа барып білімін жетілдіреді деп жатырсыз. Яғни меніңше осы білікті, білімді мамандардан тәлімгерлер дайындап жастарға олардың білімін жетілдіруге болады ары қарай. Рахмет, бүгін біздің сұрақтарымызға тікелей қосылымда, яғни тікелей эфирде байланыста жауап берген Еуразия ұлттық университеті ядролық физика және жаңа материалдар және технологиялар халықаралық кафедрасының аға оқытушысы Айсұлу Серболқызы болатын. Сізге көп рахмет. Біз жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз, ал дәл қазір эфир кезегін жарнамаға береміз. Сәл уақыттардан кейін жаңалықтарға қайта ораламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Әскерге 20 жастан бастап қабылдап, әскери қызметшілерге әлеуметтік жеңілдіктерді қайтару керек. Сенатор Андрей Лукин үкіметке осындай ұсыныспен депутаттық сауал жолдады. Депутат коммуналдық төлемдерге 50% жеңілдік жасауды ұсынды. Оның айтуынша, әскери қызметкерлерге бұрын берілген көптеген әлеуметтік жеңілдік жойылған. Осы мәселелерді шешу үшін сенатор әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңға өзгерістер енгізу қажет деп есептейді. Депутат бұл қарулы күштердің әскери құрылымдардың имиджін артырады деген ойда. Үкімет әскери қызметшілерді әлеуметтік қамсыздандыруды жақсарту жөнінде кезең-кезеңмен шаралар қабылдау мәселесін пысықтау қажет. Әскери қызметшілер мен олардың отбасы мүшелерінің теміржол көлігімен жылына бір рет демалысқа бару және кері қайтуда тегін жол жүру, қоғамдық көлікпен қалалық, қала маңындағы және жергілікті қатынаспен жол жүруде, даладағы жаттығу төлемдерін беру, коммуналдық қызметтерді 50%-ға өтеу сияқты әскери қызметшілердің әлеуметтік жеңілдіктеріне басымдық беру қажет болып отыр.
Жалтармыз одан әрі жалғастырамыз. Оқу жылы басталғалы инва такси қызметіне сұраныс артты. Мүгедектігі бар балалардың ата-аналары арнайы көлік жетіспейтінін айтып, дабыл қағуда. Кол орталыққа хабарласу мүмкін емес, ал жаңа талаптар жағдайды тіпті ұшықтырып отыр дейді. Елордада ай сайын мүгедектігі бар 1100-ден астам бала инва такси қызметін пайдаланады. Оның ішінде арбамен қозғалатын 70-ге жуық бала бар. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтап қайтты. Майра Омарова ерекше баланы тәрбиелеп отырған көп балалы жалғыз басты ана. Кенжесі Асхат Даун синдромына шалдыққан. Ерекше баланың күтімі де ерекше. Ол балабақша мен қосымша сабақтарға баруға инва таксиді пайдаланады. Бірақ көлікке кезекке тұру азапқа айналды, дейді Майра Омарова. Инва таксинің мәселесі звондасақ алмайды. Еще кигезде орын жоқ, вақты дұрыс келмейді. Біз 3 заявкадан көп ала алмаймыз. 4 заявка берсек, біздер неге десе, аптасына бір 3 кезек боксқа барамыз. И садикқа барамыз. Сосын біздерді негізі попутчик болады. Попутчик деген зат бізге керек емес негізі. Өзі 4 орындық машина, әртүрлі диагнозмен попутчик. Мінеді. Мысалға менің балам синдром Дауна бала. Бұл балаға мысалға аутизм балдар қосады. Ол аутизм балдар кегізді айқайлайды. Ол айқайлаған баланы бұл қорқады. Ал бұл инва такси қызметінің орталығы. Мұнда темір тұлпар тапшылығы жайлы жақсы білет, бірақ бұдан артық көлік бере алмаймыз, дейді. Оқу жылы басталғанда инва таксиге сұраныс тіптен артады. Күнделікті кол орталыққа мыңдаған қоңырау түседі. Қазір бізде 71 көлік бар. Күніне 1000-нан астам өтінім түседі. Оған қоса оқушыларға арналған бөлек желі жұмыс істейді. Ережеге сай оларға бірінші кезекте қызмет көрсетіледі. 2022 жылы 29 көлікпен инватакси қызметін бастадық. 2 жылда көлік саны 2 есе өсті. Бірақ сұранысы артып, күніне 5-10 жаңа бала қосылады. Сондықтан бәріне бірдей жетпейді. Жаңа талаптарға сай енді көлікте мүгедектігі бар баланың жанында қараушысы болуы шарт. Бұл ерекше баланың қауіпсіздігі мен жайлылығы үшін жасалып отыр, дейді басқарма өкілі. Өзгеріс нәтижесінде инва такси қызметіне сұраныс тіптен артады. Астана қаласында 147 инва такси автокөліктері жүруде. Оның ішінде 26 мамандандырылған автокөліктер. Қалған 121 автокөлік жеңіл автокөлік болып табылады. Егер балаларды жүріп тұруы, ақыл есіне байланысты, қозғалуына байланысты ата-аналардың қасында болып, жаңағы баланың қамқорлық жасауын сұраймыз. Сол себепті бір көлікке 4 баладан емес, 2 бала, 2 ата-анасы ғана сияды. Сол себептен автокөліктің санын аздау болып тұр. Арбадағы балалардың да жайы осы. Арнайы көліктің жетіспеуінен олардың басым бөлігі діттеген жеріне жет алмай қалады. Ерекше бала тәрбиелеп отырғандардың бірі Гүлзия Кашкова. Оның қызы аяулым сал ауруына шалдыққан. Күнделікті келеміз, инва такси өте қажет бізге. Мен баламды мектепке апарам, мысалы, бочаға апарам, андай үйірмелерге алып барам. Бізге өте қажет. Жасы 17 жаста болғандықтан мен оны көтере алмаймын. Баламды сыпы гипертензия, қазір жетіспей жатыр ғой инва такси. Жетіспейді. Осындай инва таксиге көп болса екен дейді. Балалар көп осындай коляска деген балалар. Астананың өзінде мүгедектігі бар 10000-нан астам бала тұрады. Солардың 250-і арбаға таңылған. Демек арнайы көлікке ғана отыра алады. Базада 250-ден аса бала бар. Оның барлығы коляскадағы балалар. Күніне шамамен 30-40 баланы қамтамасыз етеміз машинамен, ал қалғандары үлгермей қалып жатады хабарласуға. Желі бос емес, сол себепті көбісі үлгермей қалады заң хабарласуға. Оның ішінде мектепке баратын балалар бар, спортпен айналысатын балалар бар, және де реабилитацияға баратын балалар бар. 8 машина біздегі 250 баланы қамтамасыз етуге үлгермейді күніне. Осы мәселені реттеу үшін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен көлік министрлігі инватакси қолданушылардың ережесіне өзгерістер енгізіп отыр. Ол инватакси бар таксопарктер санын арттыруға бағытталады. Осылайша мүгедектік бар жандарда таңдау көбейеді. Алдыңғы жылы инватакси қызметін алу механизм өзгереді. Яғни, бұлар әлеуметтік портал арқылы әр қызмет алушы порталға кіріп, өзіп ұнаған таксопаркті таңдай алады. Ол жерде қазіргі таңда егер әлеуметтік тапсырыс арқылы тек қана бір лот бойынша бір қызмет берушімен договор жасасақ, алдағы уақытта қызмет алушы бір ғана қызмет берушіден емес, бірнеше қызмет берушілер арасынан таңдап қызмет алуға болады. Және бұл жағдайда көлік саны көтеріледі. Ата-аналарда нақты жаңағы айына
қанша поездка бар екен белгілі болады. Айта кетейік, былтыр да осыған ұқсас жоба іске қосылған. Ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін инватакси қызметтеріне басқа такси агрегаторлары тартылды. Нәтижесінде осы қызметті пайдаланушылар саны 2 есе артты. Осы жылдың 8 айында Алматы мен Астанада инватакси қызметін 104 мың рет пайдаланған. Ғазиза Мұхамеджанова, Наурызбай Құрманғазы, 24 кезет. Инватакси қызметін тек жергілікті тұрғындардың ғана қолдана алуы дұрыс емес. Қызметтің бұл түрі өзге қаладан келген мүмкіндігі шектеулі жандарды да қамту керек, дейді мәжіліс депутаты Еділ Жаңбыршин. Оның айтуынша, бір Маңғыстау облысының өзінен елордаға жылына 3000-ға жуық азамат ем-дом қабылдауға келеді. Алайда жүріп тұруы қиын, адамға діттеген жеріне жету мұң болып отыр. Өкінішке қарай, әлеуметтік такси бүгінде тек тұрғылықты мекенжай бойынша қызмет көрсетеді. Оның өзінде біраз қалада жүктеме кестесі тығыз. Осыған байланысты, бұл мәселе күн тәртібінде тұрған өзекті түйткіл, дейді мәжілісмен. Я осыдан бір жыл бұрын елімізде мүмкіндігі шектеулі жандарға, оның ішінде бірінші топтағы мүгедектігі бар адамдарды қолдау мақсатында инватакси қызметі жақсаратын болды, деп халық қуанған еді. Алайда бұл мәселенің әлі де шешілмеген тұстары бар көрінеді. Бұл қандай мәселе, ол енді қашан шешімін таппақ? Міне, осы туындап отырған сұрақтарға жауап алу үшін біз Республика ішілік автомобиль тасымалдары басқармасының басшысы Тілеген Жәдігер Тілекқабылын студиямызға тікелей байланысқа шығуға қосып отырмыз. Жәдігер Тілекқабылы, қайырлы күн. Егер мен естіңіз, мен сұрағымды бастай берейін. Өзіңіз жаңаға біз арнайы дайындаған сюжеттен көргенде боларсыз. Қазақстан Республикасы көлік министрлігі инватакси қызметін жақсарту үшін жалпы қандай шаралар қабылдауда? Мұнда қазіргі уақытта осы біздің көлік министрлігі сонымен бірге осы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігін білесе, заңнамаға бірқатар түзетулер енгізуді қаралуда қазіргі уақытта. Ол жаңағыдай айтып кеткендей, осы қазіргі уақытта негізі инватакси қызметі мүгедектігі бар адамдар үшін Уберлердің жергілікті атқарушы органдарымен көрсетіледі. Олар негізі қолданыстағы тетік шеңберінде мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс арқылы жүзеге асырылады. Сол себепті ол негізі барлық мұқтаж мүгедектігі бар адамдарды қамтуға мүмкіндік бермеуде. Сол себепті қазіргі уақытта сол инватакси қызметін әлеуметтік қызмет порталы арқылы көрсету жөн деп санаймыз. Сол арқылы өткен жылда Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі бастаған пилоттық жоба шеңберінде, жаңағы айтып кеткендей, таксиге тапсырыс беру мобильдік қосымшалары арқылы жаңағыдай айтылған мүгедектігі бар адамдардың көптеген зол мұқтаж адамдардың үлесін қамтуға мүмкіндік берілуде. Сол себепті осы заңнама талаптары өзгерген соң, сол ойлағанымыздай осы халықтың мүгедектігі бар адамдардың жүруіне, сонымен бірге жаңағыдай көлік қызметінен қамтамасыз етуге мүмкіндігі зор деп санаймыз. Жақсы, Жәдігер Тілекқабылұлы, енді осы жерде халық қалаулысы жаңа айтып кеткенде Еділ Жаңбыршинның айтуы бойынша осы кісінің жасаған ұсынысын байланысты не айтар едіңіз? Яғни бір қаладағы мәселе емес, өзге өңірден арнай ем-дом алу үшін келетін жаңағы бірінші топтағы мүгедек балалар бар, яғни ерекше балалар деп айтайықшы. Осыған байланысты не айтар едіңіз? Бұнда негізі осы қолданыстағы заңнамаға сәйкес осы инватакси қызметін жергілікті атқарушы органдар өңірлердің жергілікті бюджеті арқылы көрсетіледі. Демек, ол әрбір өңірдегі мүгедектігі бар адам, сонда сол өңірге тіркелген
адамдарға жаңағыдай мақсатты қаржылай бөлінуде. Сол себепті олар әрбір жергілікті атқарушы органдарды инватакси қызметіне бөлген қаражатына сәйкес олар есеп береді. Сол себепті бұл мәселе қазір қаралуда. Онда негізінде бізде қазір қаржы министрлігімен сонымен бірге еңбекті және халықты әлеуметтік қорғау министрлігімен бірге бұл мәселе қаралуда. Өйткені бұл мәселеде негізінде бюджеттік кодекске өзгерістер енгізуді қажет ететіні анық. Өйткені жаңағыдай айтқандай, жақсы, мысалы әрбір мүгедектігі бар адам, ол мысалға бір өңірде тіркелген, сол себепті сол өңірде сол адамға тиісті қаражат бөлінеді. Бірақ ол адам мысалы басқа өңірге барғанда, жаңағыдай онымен инновативті қызметін қолдану үшін ол деген көптеген жаңағыдай сұрақтар туындауы мүмкін. Түсінікті. Енді айналып келгенде барлығы да бюджетке, қаражатқа байланысты дейсіз ғой. Өйткені инфотаксидің жақсары үшін қосымша көліктер қосу керек. Я, оның барлығы да белгілі. Енді алдағы уақытта шешімін табады деп үміттенеміз. Рахмет сізге көп-көп. Ал біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Еліміздің мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева Санкт-Петербург халықаралық біріккен мәдениеттер форумы аясында ресейлік әріптесі Ольга Любимовамен кездесті. Қатас қосуда тараптар шығармашылық мамандық өкілдері үшін біліктілікті арттыру бойынша бірлескен курстар, креативті индустрияда ынтымақтастықты дамыту мақсатында бірыңғай жоспарды жүзеге асыру жағын талқылады. Осы елдегі тілшіміз Дана Нұржан жалғастырады. Біріккен мәдениеттер форумы бұл мәдени өмірдің өзекті мәселелерін, заманауи трендтерін талқылауға арналған ресейлік алаң. Ұйымдастырушылардың айтуынша, биыл оған 2000 адам қатысты. Қозғалған тақырыптардың ішінде мәдениеттің экономикаға әсері және оның ұлттық бірегейлікті қалыптастырудағы үлесіне де назар аударылды. ЮНЕСКО директоры бойынша креативті индустрия бүгінде әлемдік жалпы ішкі өнімнің 3% құрайды. Санкт-Петербург форумында өткен екі жақты кездесу аясында еліміздің мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева елдеріміз арасындағы ынтымақтастық, оның ішінде мәдениет саласында жемісті әрі қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Бүгінде Қазақстанның шығармашылық ұжымдары ресейдегі ірі жобаларға, байқаулар мен фестивальдерге тұрақты түрде қатысып жүр. Жыл соңына дейін Мәскеуде Астана опера театрының гастрольдік сапарларын, сондай-ақ бірқатар ресейлік театрлардың елімізге гастрольдерін ұйымдастыру жоспарда бар. Біздің өте қызықты репертуарларымыз бар. Қойылымдарымызға әлемдік балет өнерінің жұлдыздары қатысады. Біз ынтымақтастыққа дайынбыз. Солистермен алмасуды жоспарлап отырмыз. Біздің спектакльдерде Ресейдің танымал әртістері өнер көрсетеді. Аида Балаева ресейлік әріптесіне біздің елдердің аудиториясын ерекше қызықтыратын бағыттар бойынша алдағы екі жылға арналған бірыңғай жоспар дайындауды ұсынды. Атап айтқанда, театр, мұражай, мұрағат ісі саласында. Тараптар бірқатар шығармашылық мамандық бойынша білім беру гранттарын бөлу мүмкіндігін талқылады. Министр сондай-ақ музыкалық аспаптарды қалпына келтіру, жөндеу, мұражай ісі сияқты бірқатар бағыт бойынша шеберлік сағаттары мен біліктілікті арттыру курстарын ұйымдастыру жағын қарастыруды ұсынды. Ресеймен, Япониямен, Түркиямен және Қытаймен бірлескен жобаларымыз туралы айттық. Ол жерде бізде ғылыми бағыттағы жұмыстарымыз. Осы соңғы жылдары ұлттық музей археологиялық және этнографиялық экспедицияларды жүзеге асырып отыр. Бұл бір жағынан жаңадан табылған ескерткіштерді тізімін нақтыласақ, екінші жағынан музейдің қоры толығып отыр. Бұл жобаның біз үшін маңызы зор. Мәдени өзара іс-қимыл аясында биыл күзде Астрахань мен Қазан қалаларында Қазақ концерт ұйымының гастрольдерін ұйымдастыру жоспарланып отыр. Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресейден 24 кезі. Жаңалықтар қызметі өз жұмысын одан әрі орыс тілінде жалғастырады. Мен әріптесім Ботагөз Сарыгүлова сөз кезегін берем. Ботагөз. Алия, рахмет, приветствую. Буквально через 5 минут расскажем о последних событиях в стране и в мире. Не пропустите выпуск новостей в 14:00.